мынадай бир сурагым бар. Кийимнин пайдасы жөнүндө айтсаңыз, сосын жерге жалгануу деген бар. Сол жерге жалгануудан акбаксылыкка кандай катысы бар? Жана ата жолунда кол өнөрдү да меңгерүү керек. Осу жөнүндө айтып кетсеңиз. Енді біз осы мәселенің төңірегінде әйтеуір Аллаға жақындау, қасиетті меңгеру деген бір тақырып болса, бәрі айналып кеп кимге тіреледі. Енді жаңағы жерге жалғану деп жатсыз, біз ұзын етектен бөлек, бас, мойын жабудан бөлек міндет түрде кез келген әйел кісі жерге жалғану керек, табанымен жерге жалғанып, жерден қуат алатындай дәрежеге жету керек. Әсіресе ата жолында ізденіп жүрген адамдар үшін өте маңызды. Әсіресе жаңағы Құранға жалғанып, ақпарат алып беріп жүрген, батаға шығарып, бата шығарып, аталардың батасын жеткіземін деп ниеттеніп жүрген аққулар үшін де бұл өте маңызды. Енді аяқ пен бастың өзі, Құранда жазылған ғой, дозақтың екі қақпасы бар деп. Сол дозақтың екі қақпасы адамда бірі төбемен байланысты болса, бірі табанмен байланысты. Еркектер рухтық көктік қуатты жерден аспаннан алса, көктен алса, өздеріне қуатты әйелдер жерге жалғану арқылы жер анадан қуат алады. Енді қазіргі таңда біз әйелдердің, қазақ әйелдерінің ділдері қатайып кеткен бұрынғы әжелеріміздей, бізде бір жұмсақтық, биязылық, сондай бір кең жүректілік, сондай бір керемет-керемет бұрын әжелеріміздің бойынан танып, сондай бір жүректі елжірететін ерекше қасиеттерімізді жоғалтып алғанбыз. Енді осы қасиеттердің бәрі, қабілеттердің бәрі Алланың жолында қаралықпен күресу үшін қасиетті жеткіруде өте маңызды, біз үшін тапшылық болып отыр да. Енді қазір біз соның бір зардабын шегіп жатырмыз. Енді жерге жалғану арқылы міндетті түрде жаңағы мәсіке арқылы, әсіресе енді мынау 50-ден асқан, 50-дің маңайындағы әйел кісілердің бәрі міндетті түрде ұзын қонышты мәсікеген абзал. Себебі енді әйелдердің физиологиялық жағында ескеретін болсақ, кішкене бір қалай айтсам екен, енді ол сөзде ұят жоқ, етек кір тоқтағаннан кейін де кемпірлікке өту үшін ол да бір Алланың алдында бір дәреже ғой, әйелдің бір жетуге маңызы бар. Сондықтан ұзын қонышты мәсі міндетті түрде керек. Сол жерге жалғану арқылы сіздің табаныңыз ағарса, ақ табан болсаңыз, сол табаныңыз ағару арқылы балтырға жиналған қаралықтар, неше түрлі сұқ көздер, соның бәрі өзінен өзі кетеді. Содан кейін жерден, жеранадан қуат арқылы әйел адам осы табанын тазару арқылы жеранадан жатырға қуат алады. Сол арқылы етегінің өрісі кеңейіп, барлық бізге жетпейтін қасиеттер, әжелеріміздегі жұмсақтық қасиеттерінің бәрі жеран арқылы біздің бойымызға келеді міндетті түрде, оны ескеру керек. Енді қазіргі әйелдердің көптеген мындай жазылмайтын дәрмекке тәуелді қойған дәрілерге жаңағы сондай аурулардан қиналуы, немесе отаға түсіп жаңағы бір жатырларын кестіруінің өзі бұл үлкен қасірет, бұның бәрі тозаққа апаратын, бірден бір өзімізді тозаққа салатын осындай біздің күнәлік болмысымызбен байланысты жайттар екен. Сондықтан етегіміз кең болған сайын, жер анаға осы мәсі арқылы табанымызды тазартып тазарған сайын, біздегі осындай шалбар киіп жүрген әйелдердің бәрін бір екі жыл осындай киімі үлгісін кигізіп үйрететін болсақ, олардың дәріге деген тәуелділігі жоғалады. Яғни ешқандай дәрігерге бармай ақ, ол табан тазарғаннан кейін, өрісі толғаннан кейін, жер анадан келген қуатпен жатыры да жатыр тазарғаннан кейін ол бүкіл дене мүшесі, аяқ, саны, табаны бәрі міндетті түрде тазара бастайды. Жалпы Алла Тағаланың өзі адамды дәріге тәуелді етіп жаратпаған. Дәріхана бізді емдейтін нәрсенің бәрі біздің өзіміздің жеті өрісімізде тұр. Біздің жеті өрісіміз осы ең бірінші әйелдер үшін етекпен табан арқылы толысады. Сол арқылы біз көп деген нәрсені енді жаңағы жете дейді, сана дейді, жеранадан алатын қуат арқылы біздің әйелдік нәзіктігімізде, бір төзімділікте бәрі де пайда болады.
бірақ бұның да өзінің бір сынағы бар. Мысалы, қаншама уақыт бойы киініп жүріп, сақтанып жүріп, бір мезетте тойға барам, немесе тағы біреуге әдемі көрінем деп, жалаң аяқ, жаңағы туфли, немесе сандали, капрон колготки киіп алсақ болды. Біз қаншама уақыт бойы киім арқылы өзімізден кетірген жаққан қара қуаттардың бәрін біз 7-10 есе еселеп өзімізге қайттан кіргізіп аламыз. Осы тақуалық жолында жүрген әйелдерге ең қауіптісі сол. Ең қауіпті. Енді тағы да жаңағы қол өнер деп те айтып жатсыз. Бір жағынан мынау саусақтарды қимылдаған сайын біздің мынау ойлану қабілетіміз де жетіле береді екен да. Бір жағынан мидағы сарысу да тазарып, бізде жаңағы ойшылдық деген сияқты, дұрыс пайымдау деген сияқты Алла Тағала осындай қабілеттер береді екен. Ол кез келген адамда бар, бірақ қаралықтың ықпалымен оның бәрі жабылып қалғанда, біреу мысалы оның 5% ғана пайдаланса өмірде, біреу 10%, біреу 20%, бір керемет ғалымдардың өзі бір 20-30% шығар. Ал егер шынымен бұның бәрін іс жүзінде кез келген ғалым болсын, дәрігер болсын, сондай бір Алладан бір ерекше таланты бар, дарындылығы бар адамдардың бәрі осы тазалықты қағидан ұстанатын болса, керемет Алла Тағаладан сондай бір хабарлар алып отырушы еді. Яғни халықты алға қарай ілгері бастыратын, халықты бір түбегейлі барлық көзқарасын 360 градусқа дейін өзгертетін осындай жаңалықтар ашушы еді. Бірақ бізге осы тақуалық жетпей тұр, өйткені үнемі сұхбаттарда айтамыз, Европаның бізге деген ықпалы өте зор болып жатыр. Бірақ Европа бізге зорлық көрсетіп тықпалап жатқан жоқ қой. Біздің өзіміз нәпсіміз соны ұнатып жатыр, қысқа киімді ұнатамыз. Дүкенге барсаңыз, мен мысалы мамамда үлкен анам үлкен жасқа келген кісі қой, енді Құдай қаласа 71-ге толды. Киім алып берейік, таңдайық деп барсақ, дұрыс киім ала алмаймыз да. Өйткені етегі ұзын болса, жеңі кең, немесе мойны ашық болады. Немесе жаңағы жеңі мойны жабық болса, етегі дізеден сәл ғана асады. Сол сияқты біз осындай жаңағы осы арқылы біз қаншама қазақтың әйелдері өзіміздің салт-дәстүрімізге, киімімізге құрметпен қарап біз көбейген сайын бізде сондай көп адамдарға өзімізден шыққан жаңағы қуат арқылы жүректен жүрекке оларға қозғау салып, оларында осындай киім тігуге деген, киім жаңағы киюге деген құлшыныстарын, ұмтылыстарын оята аламыз. Бір адамның өзі әлемді өзгертуге күші жетеді. Рахмет.